Кеше кешкісін Шымкентте кезекті ірі жол-көлік оқиғасы тіркелді. Өтегенов көшесі мен Қайтпас 2 шағын ауданының көшесінің қиылысқан жерінде Мерседес шағын автобусы мен Тойота жеңіл көлігі соғысып қалған. Жол апаты кешкі сағат 7-лер шамасына тіркелді. Куәгерлердің айтуынша, Мерседес шағын автобусы Қайтпас 2 шағын ауданынан шығып, Өтегенов көшесіне қарай бұрылмақ болған. Сол кезде осы көшенің бойымен Назарбаев зияткерлік мектебі жағынан Тойота көлігі келе жатады. Ол тіке келген күйі Мерседес бұрылған күйі соғысқан. Айта кету керек, бұл көшелердің қиылысында бағдаршам жұмыс істеп тұр. Сол маңнан өтіп бара жатқан адамдар тез арада полиция мен жедел жәрдемге хабар берді. Себебі көліктердің бірінде отырған жас келіншек едәуір жарақат алып қалған. Ал екі көлікке әжептәуір материалдық шығын келді. Әсіресе Тойота көлігінің тұмсығы қатты қираса, Мерседес шағын автобусының оң жақ жаны майысып қалды. Бұған қоса көліктердегі қауіпсіздік жастықшасы да іске қосылған. Дәл көшелердің қиылысы болғандықтан жол апатының кесірінен аздаған көлік кептелісі болып қалды. Полиция қызметкерлерінің бірі тездетіп жол жүру тәртібін реттеп жатса, енді бірі эвакуаторға қираған көліктерді тией бастады. Қазір тәртіп сақшылары оқиғаның қалай болғанын және материалдық шығынның көлемін анықтап жатыр. Тағы бір жол апаты кеш қараңғысы түскенде Мұсат шағын ауданында болған. Осы шағын аудандағы тағы бір Назарбаев мектебінің алдында ВАЗ және Тойота жеңіл көліктері соғысып қалды. Көліктердің қираған жеріне қарағанда ВАЗ көлігі Тойотаның оң жағынан соқса керек. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары қираған көліктерді ақылы айып тұрағын алып кетті. Абырой болғанда адамдар ауыр жарақат алған жоқ. Қазір жол апатының қалай болғанын инспекторлар анықтап жатыр. Таяуда Шымкенттің құтқару жасағына 17-ші шағын ауданының тұрғыны хабарласып көмек сұрайды. Зейнеткер Апайдың айтуынша, дүкенге шыққан кезде есігі тарс жабылып қалыпты, ал кілт іште қалған. Бұған қоса пәтерінің ішінде бірінші сыныпта оқитын немересі жалғыз қалып қойыпты. Егдекісі құтқарушылардан көмек сұрауға мәжбүр болады. Оқиға орнына келген жасақтың мамандары әдеттегідей есіктің құлпының өзегін бұзуға кірісті. Бірер минутқа созылған жұмыстан соң есік те сәтті ашылды. Абырой болғанда жас бала аман-есен. Осылайша оқиға сәтті аяқталды.